Енді қазақстандықтар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жиналған қаржысын мерзімінен бұрын пайдалана алмауы мүмкін. Яғни шектеу тұрғын үй жағдайын жақсартуға, оқу ақысын төлеу сияқты жеңілдіктерге де қатысты. Өйткені қаржыгерлер қауымы зейнетақы жинақтарын алуға тыйым салуды ұсынып отыр. Әрі бұл бастаманы шенеуніктер де қолдайды. Пікірінше, зейнетке шыққан адам түрлі өмірлік қиындықтарға тап болмас үшін қордағы қаржының мұрты бұзылмағаны абзал. Ал тұрғындар мүмкіндік не бәріне ортақ, не жаппай қол жетімсіз болғаны жөн деп отыр. Жыл соңына дейін зейнетақы жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізілуі мүмкін. Себебі қазір белгілі сарапшылар көтерген бастаманы шенеуніктер де қолдап отыр. Демек алдағы бірнеше ай ішінде зейнетақы жинақтарын мерзімінен бұрын пайдалануға тыйым салынуы ықтимал. Сәйкесінше тұрғын үй алуға, ипотеканы өтеуге, оқу ақысын төлеуге мүмкіншілік беретін жеңілдіктер күшін жояды. Яғни қорға жиналған қаржының тігісі сөгілмейді, сол кезде құрметті демалысқа шыққан қазақстандық лайықты өмір сүруіне қажетті қаражат жинайды. Әрі тұрғындардың кейбірі мүмкіндікті жалақысы жоғары бақуатты азаматтар ғана қолданды деп отыр. Демек, науқан жалпы халықтық сипатқа ие болмаған. Сол үшін жеткіліктілік шегі қайта қаралғанын, не бәріне бірдей тыйым салынғанын қалайды. Мен мысалы 40 жыл жұмыс істедім ауыл шаруашылығында. Менікі 4-5 миллион ақшам болды. 4-5 миллион. Мен 1 миллион ғана алдым. Мен қайда жеткіземін? Сондықтан бұл тек бір 20% ба сондай ғана адамдардың алатыны? Пускай 50% берет. 50% у нас старость останется. Бірақ договорда жазып, например, ты берешь, ты согласен, потом претензия болмасын. Вот как-то вот такой. Мне на самом, например, кредиты, проблемы там какие-то есть. Есть деньги, хотел бы взять сейчас, но не дают. Мүмкіндік берген дұрыс деп ойлаймын, қазір халықтың жағдайына қарағанда. Қайда жаратса да өзі білсін, берген берісі болды ғой. Денсаулығына жарата ма, тағы басқа. Өзі біледі ғой адам. Потологының көтеріп қойды да, зачем, например. Мен де, например, неге в аренду жылы. Он, например, мне бы тоже хотелось бы взять и первоначальный взнос. Видите, мен оны қолдап тұрғам жоқ. Экономист Сапарбай Жұбаев та әу бастана қордағы қаржыны қолдануға қарсы болдым деді. Айтуынша адамның түбі бір зейнетке шығатыны анық. Демек, ертең үшін сақтаған ақшасын алдын ала пайдалануға болмайды. Сондай ақ бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан қаражат алудың салдары да көп. Бұл бірінші мынау сол кездегі тұрғын үйлердің бағасын қымбаттауына алып келген болса, екінші инфляцияға алып келді. Мына 22-ші жылы өте 20% инфляция, соның себебі. Кейін ақша массасы көбейіп кетті. Ол жаңа 3.4 триллион теңге мультипликациялық эффектпен бізде бір 10 триллион теңгені экономикаға тастағандай болды. Сөйтіп инфляция шарықтады. Бастысы қоғамдағы таптық, алшақтық анық аңғарылды дейді сарапшы. Өйткені онсыз да бақуатты топ қордан түскен қомақты қаржыға бірден баспана сатып алды. Бұл бағаның өсуіне әкеп соққан, ал үйлі болсам деп армандап азын-аулақ ақшасын жиып отырғандары қымбатшылықтың кесірінен мүмкіндіктен қағылған. Сондықтан зейнетақы қорында жиналған қаражатты қолданудан үзілді-кесілді бас тартқан жөн екен. Айта кетейік, бірнеше күн бұрын сарапшылар бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының жұмысын жетілдіру жолдарын ұсынған, соның бірі базалық зейнетақыны есептеу әдісін өзгерту болып отыр. Келесісі қордағы қаржыны мерзімінен бұрын пайдалануға тыйым салу. Нұрболат Жаңабекұлы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.